Саламатсыз ба, достар? Бүгін мен Покер Дом казиносын, игровой площадканы көрсететін боламын, видео обзорын жасайтын боламын. Осы видеоның астында, описанияда біздің Покер Дом ссылкасы тұрады, промокоды тұрады, солайға кіріп кіргізуге болады. Достар, қараңыздаршы, Покер Дом деген ол казино ойындары. Сендер білетін шығарсыңдар, басқа ойындар ойнайтын шығарсыңдар. Қараңдар, достар, Покер Дом площадкасы уже 9 жыл осы площадкада тұр, казино площадкасында тұр. Қараңыздаршы, достар, осы каждый ойындар 9 жыл уже болып тұр. Қараңыздаршы, топ деген Покер Дом топ ойындары. Ол Покер Дом ойыншылары, олар көп ойнайтын, ең көп ойнайтын ойындар осы жерде тұр. Оған кіріп ойнауыңызға болады. Олар тез, оңай кіріп қарап. Авиатор білесіңдер шығарсыңдар, Авиатор деген ойындарды. Интернетте бар болған ойындар, олар бәрі Покер Домның ішінде тұр. Сендер іздеп жатқан ойындар, олар бәрі осы жерде. Новый деген жаңасы, жаңа ойындар, Покер Дом жаңа ойындар кіргізіп жатыр. Қараңыздар, достар, Покер Дом олар ойындар бар болса, олар болып тұра берсін деген әңгіме жоқ, сала береді, жаңа ойындарын сала береді, сала береді, сала береді. Олар бізге күшті емес па? Рекомендованный деген олар Покер Домның өзі рекомендованный ойындарды сендерге көрсетіп жатыр. Оны ойнап көруіңізге болады, достар. Лайв дилер деген олар прямой эфирінде көрсететін ойындары. Сендер көрген шығарсыңдар, интернеттен бәрі көрсетіп тұрады. Оны кіріп ойнауға болады, басқа ойын ойыншыларды көруге болады осы жерде. Слоттары, слот деген, достар, қараңыздаршы, қаншама көп ойындар, ол қанша слоттар көп, достар. Олар бізде өте көп. Қараңыздаршы, достар, өте өте көп. Оның бәрін ойнауға болады, достар. Сендер іздеп жатқан ойындардың бәрі осы жерде тұр. Быстрые игры. Быстрые игры деген ол бізде системасы Авиатордың сияқты ұқсайтын, Авиатор ойындар ұқсайтын ойындар осы жерде тұр. Оған кіріп ойнауға болады, достар. Столы. Столы деген ол, олар бізде карточный ойындар, покер, блэк джек деген осы бәрі ойындар осы жерде тұр. Достар, тағы айта кетейін сендерге: сендерде сұрақтарыңыз бар болса, сендер бірдеңке түсінбей қалса, сендермен анау вывод ақшасымен бір проблема болса, но ондай проблема бізде Покердомда жоқ, но сендерде бар сұрақтарыңыз болса, бізде осы жерде «Задайте вопрос» деген тұр, достар. Телеграм бар бізде, Телеграм. Сұрақтарыңыз бар болса, осы жерге жазуға болады. Покердом, Покердом отзывтары бар, достар. Сендердің отзывтарына жазуға болады. Бірдеңке ұнамай жатса, осы жерге жазуға, Покердом площадкасы өзі қарайды сендердің отзывтарына. Плюстар, минустар бар, оның бәрі көрсетеді сізге. Так, достар, осы жерде көре салайық. Так, қазір Покердом, Покердом новостьтары бар, оған кіріп қарауға болады. Қараңыздаршы, достар, Покердом новостьтарына қаншама тұр. Жаңасы біздің новостьтарды қарап, оны бәруге көруге болады. Акциялар бар, достар, акция. Осы акцияларда участвовать етуге болады сендерге, достар. Осы жерде ақша ұтуыңызға болады сендерге, ойнап көруге болады. FAQ. FAQ деген, достар, ол бізде сұрақтар. Кез келген сұрақтар бар болса, осы жерде бәрі тұр сұрақтарын. Оларды басуға, басып көруге болады. Так, оның бәрін мен сендерге көрсеттім. Безопасность. Безопасность деген, достар, бізде защита информации. Оны сендер қорқатын болсаң, мен удостоверениені түсірдім ғой, менде бірдеңе бола ма деп. Жоқ, достар, Покердом оның бәрі конфиденциально болады. Ештеңке сендермен документпен ештеңке болмайды, достар, ол бәрі конфиденциально. Қараңыздаршы, провайдерлер қанша көп, провайдерлер бар бізде, достар, өте көп. Ол слоттардың компания мынау, ол бәрі компания, компания слоттарын шығарып жатқан ойындар осы жерде бәрі тұр. Қараңыздар, достар, бізде тағы бір меню, тез меню. Сендер Покердом кірдіңдер, өз аккаунтына кірдіңдер, енді сендер ойнауға келіп тұр. Сендер осы жерге басасыңдар, мына жақта бәрі тұр сендердің казиноларың, покерларың, спорт. Спорт туралы, достар, мен келесі видеоны сендерге айтып көрсетіп боламын. Лайв дилерлер бар, слоттар бар, ол бәрі бәрі осы жерде тұр. Ол бізде тез меню. Қараңыздар, достар, тағы бізде бонусный программа бар. Бонусный программаны қараңыздаршы, әр апта сайын ол бәрі обновление болады, басқа басқа бонустар болады. Описанияда мен сендерге көрсететін промокоды осы жерде тұр. Осы промокод, видеода болған промокодты осы жерге жазуға болады, достар. Сендер регистрация өткен соң ұмытып қалған шығарсыңдар. Осы жерде тұр, осы жерде промокодты жазып, промокодты, бонусты получать етуге болады. Қараңыздар, достар, депозит. Депозит деген ол ақша қалай салам дегендей. Міне, депозитқа кіресіңдер. Осы жерде банковский карталар, Виза, Мастеркард деген, басқа басқа видеолар, бәрі осы жерде тұр. Мобильный связьдар бар, Билайн, Актив, Теле2, Алтел, бәрі осы жерде тұр, достар. Енді сендер ақша ұтып алып, қалай шығарам дегендер сұрақтарыңыз бар, достар. Қараңыздар, выплата деген кіресіңдер. Виза, Мастеркард, WebMoney, олар бәрі бәрі осы жерде тұр. Покердом площадкасы өте өте жақсы. Мен өзім ойым айтамша, мен өзім покер, андай казино ойнайтын адаммын. Маған ең күшті ол оңай болса, андай басқа басқа варианттар болса. Маған, допустим, мен слоттарды ойнаймын. Қараңыздаршы, достар, мен кірдім слоттарды, мен қарадым, мынау ойындар маған қызық емес. Мен барып осы жерге басам, мен ол жерде іздеймін. Осы жерде таппасам, қараңыздар, достар, мен осы жерге кірем, фильтрді, провайдерлер бар, достар. Мен білетін провайдер Вегас, Лайв Вегас деген. Мен осы жерге кірем, олар казино, то есть прямой эфирде тұрған ойындар осы жерде тұр. Бәрі бәрі оңай, достар. Каналға тіркеліңдер, лайк басыңдар, мен сендерді күтемін. Басқа видеода көрісеміз. Описанияда біздің Покердомға ссылкасы тұр, промокодтар тұр, достар. Келесі кездескенше.